Түркиядағы саяси жағдай ұшыға түсті. Елдің түрлі қалаларында күрттер мен полиция арасында қақтығыстар жүріп жатыр. Диярбакырда демонстранттарды тарату үшін тәртіп сақшылары газ қаруын қолданып су шашқан. Ал шерушілер оларға тас лақтырды. Ереушілер Түркия билігін елдің қауіпсіздігін қамтамасыз ете алмай отыр деп мәлімдеді. Өткен сенбіде болған жарылыстардан 100-ден астам адам қаза тауып 250-дей жараланған. Қазір бұл шабуылға қатысты тергеу жүріп жатыр. Соңғы деректерге сай түрік қауіпсіздік күштері жарылысты ұйымдастырды деген күдікпен бірнеше адамды тұтқындаған. Үкімет өкілдері бұл шабуыл қарашада өтетін сайлау қарсаңында елде тұрақсыздық орнатуға бағытталған деп мәлімдеді.